Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің дәріс Абайдың толық адам ілімін оқыту мәселесі жөнінен болмақ. Абай қазақтың бас ақыны, ірі кемеңгер тұлға. Абай адамзаттың, бір ұлттың ғана емес, адамзаттың абайы дейміз. Ал осы Абайдың негізгі шын мәндегі терең мағыналы мәнді ілімі ол толық адам ілімі. Біз әдетте Абайдың толық адам ілімін жиі айтамыз. Жиі айта жүріп осы Абайдың толық адам ілімінің жалпы түгел концепциялық негізі не екеніне аса терең бойлай бермейтін сияқтанамыз. Абайдың толық адам дегенде ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек деген үш мәселесін айтамыз да, осы бір үш сөздің төңірегінде ғана жиналып тұрғандай көрінеді. Ашынды айтында Абайдың барлық жазған, мынау түйген, бізге берген үлкен мол мұрасының дені осы толық адам негіздерін бізге сіңіруге қарай бағытталған. Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан мақаласында президентіміз жалпы Абай шығармашылығын, Абайдың өзін, мұрасын бізге мәдени капитал ретінде оқыту, Абайды бизнесте болсын, отбасы институтында болсын, білім саласында болсын, барлық жүйеде Абайдың толық адам іліміне негізделуі керек деген идеяны айтты. Әрі жоғарғы мектепте де, орта мектепте де жалпы білім беру саласы түгелдей толық адам іліміне негізделу керек дегенді бізге айтқан еді. Әрі өз сөзінде біздің жоғарғы мектепте бүгін Абай шығармалары түгелімен негізделіп оқытылып жүр дегенді де айтқан болатын. Ал енді біз қазіргі таңда біз Абайды толық адамын меңгерте жатырмыз ба, меңгерте алдық па деген сұраққа келеді. Иә, Абай толық адам дегенде ең басты мәселені жүрек культіне береді. Яғни жүрек адамның ең үздік мүшесі. Жүрекке қайрат болмаса, ұйықтаған ойды кім түртпек? Көңілге, ақылға сәуле қонбаса, хайуанша жүріп күн өлтпек? Аспаса, ақыл қайраттан тереңге бармас, үстірттер, қартыңның ойы шау тартқан, әдеті жеңіп күңгірттер дейді. Яғни Абайдың айтуында жүрек ең басты тұлға. Абай бір қара сөзінде жүректің үлкен қасиеті қаншалықты екенін жеткізу үшін қазақ жүректі кісі дегенді батыр кісі дегені дейді. Ал жүректің барлық қасиетін болжап білмейді. Шын мәнісінде әділет жүректе, батырлық жүректе, табандылық жүректе, ерлік жүректе деген мәселені айтады. Сонда мынау адасқан көштің басын бұрып алуға жараған. Ақыл мойындаған істі қиында болса мойындау, ақыл мойындамаған істі жеңілде болса мойындамау, жүректілік деген осы дейді. Сонда төп ішінде алқа топта отырып ел сөйлегенде осыны мен айтпасам да басқа жұрт айтады ау деп еренсіз қарап керенау болу, кердең болу, немесе осыған енжар болу, бұның барлығы жүректілік емес дейді. Жүрек шын мәнісінде алдыға адамды жетелеуші негізгі күш екенін айтады. Абай жүректі ыстық жүрек, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек деп береді. Ал жылы жүректе не бар? Мейірім жатады, жылы жүректе махаббат жатады, және осы әділет жатады. Ал біз бүгінгі күні мектепте Абайды қаншалықты танып біліп жүрміз деген сұрақ туындайды. Яғни біз тарапымыздан 2003 жылдары үлкен диссертация жазылды. Бұл диссертация қазақ мектептерінде Абай шығармаларын орта буын сыныптарда оқыту әдістемесіне арналды. Осы оқыту әдістемесінде біз осы зерттеуді қолға алар алдында біраз уақыт мынау анықтама экспериментін жүргізген уақытта ел ішінде, оқушылар ішінде Абайды қаншалықты таниды, қаншалықты білет деген сұрақпен көп сауал жүргіздік. Осы сауалда көз жеткен бір ақиқат болды. Бұл ақиқат Абайдан біз бар жоғы қысқа жазға арналған бірер өлеңін біледі екенбіз.
оның бірер шумағын жатқа айтады екенбіз, ал оның бастапқы негіздерін, жалпы Абай шығармаларын түп тамырын онша көп түсінбейтініміз аңғарылды. Ал енді осы сауалнаманы бүгінгі күн оқушыларына жүргізсе, бүгінгі күн оқушылар Абайдан не білеміз дер еді деген сұрақ ойландырады. Шын мәнісінде Абайдан біздің білетініміз аз сияқты. Неге? Себебі біз Абайды екі сыныпқа ғана топтап беріп жүрміз. Екі сынып деп отырғанымыз 6-шы сынып және 10-шы сынып. Енді былай қарасақ, екі сыныптың біреуі орта буын болады екен де, екіншісі жоғарғы сыныптар болады екен. Бұл Абайды тұтас тұлға танымдық бағытта, Абайдың өзі кім екенін танып түсінетін деңгейде оқитын сыныптар. Ал біз осыны осылай оқытып жүрміз бе? Мен бірер қандай шығармаларын оқытып жүргенін айтып өтейін. Мысалы, біз 6 сыныпта «Мен жазбайын» өлеңді «Ермек үшін» өлеңін оқытамыз. «Ғылым таппай мақтанбаны» 1-ші сөзді, 7-ші сөзді және 31-ші қара сөзді оқытады екенбіз. Былай қарасақ, осы 5 шығарманың өзі әртүрлі тақырыпта бір негізге беріліп, жиналып, бағытталып тұрған жоқ. Ал бірінші сөз жарайды, ол Абайдың жалпы осы шығармаларының ішіндегі, әсіресе қара сөздерінің ішіндегі әлқисасы болар. Ол мынау ғылым бағу, бала бағу, дін бағу және ел бағу мәселелерінен тарайтын бүкіл қара сөздерінде беріліп тұрған, тамырланып тұрған ойлардың негізгі алғашқы бастамасы шығар. Бұны оқытқан жөн ақ дейік. Ал 7-ші сөз және 31-ші сөз тақырып жағынан екеуі де жалпы адамгершілік мәселелеріне арналғанмен бұлардың тақырыптары әртүрлі. Ал жоғары сыныпта не оқытып жүрміз дегенде, біз 8 аяқты өлең сөздің патшасын, көңілім қайтты достан да дұшпаннан да, сабыр сарсы еріншек, боз болды мінекей, лай суға май бітпес қой өткенге және 17-ші, 32-ші, 33-ші қара сөздермен Ескендір поэмасын оқытады екенбіз. Бірақ бұл сыныптарда біз Абайдың жалпы тұлғалық болмысын танытатын арнайы Абайға арналған, Абай шығармашылығына арналған дәріс бермейміз. Себебі біздің қазіргі мектеп оқыту жүйесі функционалды бағытқа негізделді. Ал функционалды бағытта негізгі ойды жинақтау, түйіндеу, мотивациялық баланың уәжін туғызу дүниелер алынып тасталған жоқ. Ендіше біз бұны осы алғашқы сағаттарында Абайға арнау қажеттігін туындады. Енді Абайдың толық адам іліміне келетін болсақ, ең басты дүние Абайдың ғылым іздеуге, білім іздеуге негізгі шарты бұл талапқа жүгіндіріледі. Яғни талап бұл адамның бастапқы қозғаушы күші дейді. Талапсыздықтың өзі қаншалықты қиын дерт екендігін көрсетеді. Талапты қаныр жуар дейді қазақ. Абай талап адамның барлық ең негізгі қозғаушысы екен нақты түсіндіріп өтеді. Ендіше мына Абайдың 32-ші қара сөзі және 31-ші қара сөзі бұл Абайдың толық адам ілімдерінде, әсіресе ғылым саласында жүгіндірілетін, ғылым іздейтін жастың білім алам деген адамның негізгі алғашқы шарттары, қағидаттары, негізгі концепциялары екен. Абай 32-ші қара сөзінде негізінен талаптың өзінің білім алу жолының 6 шартын көрсетеді. 6 шарттың ішінде ең бірінші ғылымды іздеу. Онда да жай іздемеу, құмарлықпен, махаббатпен іздеу, сүйсініп іздеу, қажет көріп іздеу. Мақтан көріп емес, қажет көріп іздеу мәселесін айтады. Екінші, ғылымды ақиқат мақсатпен іздеу. Не үшін оқитыныңды білу, алдыңды тану, түсіну. Және ақиқат болғанда кез келген ғылымның оның сайына неге жеткізетінін, саған не беретінін, оның жалпы өнімі не болатынын біліп түсініп барып осыған ұмтыл дейді. Бахасқа бола үйленбе. Бахас дейді, бұл бақталастық деген ойы. Бақталастық біреуден артылса мекен деген бақталастық, бұл мүмкін адамды мынау қуаттандыру үшін, адамды ширату үшін белгілі бір деңгейде, аз мөлшерде бұл мүмкін пысықтандыру үшін қажет болғанымен, ал шын бақас адамшылықты бұзады дейді. Ендіше кез келген дүниенің ақиқатын біліп, осыны қайда апаратынын түсініп оқы біл дейді.
Одан кейінгі төртінші шартында бұл мұлахаза және муфахаза деген екі діни танымды ұғымды түсіндіреді. Бұнда, яғни, білім алудың негізгі шарты бұл ойласу, пікірлесу. Яғни сыным, пайым, мынау сөз додаға салу, ойды талқылау, талқылау арқылы түсіну, ақ қарасына пікір алмаса отырып жету, сұхбаттасу арқылы білім алу жолын айтады. Бұл бүгінгі біздің білім беру жүйеміздің негізгі принциптерін нақтылап беретін сияқты. Қазір біз, мысалы, сыни пайымды қалыптастыру керек дейміз оқушының бойында. Енші Абай да осыны айтып отыр. Пікірлесу арқылы, мына топтық жұмыстардың өзі баланың пікір алмасуына, өзінде жетпегенді біреумен толықтыра отырып, немесе өзіндегі бар біліммен бөлісе отырып, білімді молайту бақытындағы жүргізіліп атқан дүние. Ендіше осындай мына коммуникативтік оқыту, мынау коллаборация арқылы оқыту теориялығының негізін Абайда айтып отыр. Пікірлесу арқылы оқыту деген дүниені айтады. Одан кейінгі үлкен мәселе мұхафаза дейді. Бұл, яғни білімді сақтай білу. Бұл жөнінен Абай өзінің 31-ші қара сөзіне сілтеме жасайды. Яғни білімді естіген нәрсені ұмытпастықтың төрт түрлі себебі бар дейді. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Бір нәрсені естігенде оны тұшынып, көңілмен ынтамен ұғу керек, махаббатпен сезу керек деген дүниені айтады. Екінші, бұл сол оқыған дүниеңді бірнеше уақыт өткеннен кейін қайталап білу керек дейді. Меніңше Абай мына тұлғалық болмысты қалыптастыру жөнінен ғана емес, мына оқу үшін баланың танымына керекті дүниенің өзін дәл бүгінгі психологтар сияқты психологиялық негіздерін, астарын терең меңгеріп айтқаны анық көрінеді. Яғни осы теориялардың астарында осы психологиялық негіздердің жатқанын білуге болады. Сондықтан Абайдың оқытуында ой кеселдері көрсетуі, ана естіген нәрсені ұмытпастың қадамдарын беруі кезігілген психологтың айту негіздерінен артық болмаса кем емес. Енді ой кеселдері не десе, бұл ойыншы көргішілдік, не бір қайғыға салыну, не бір дүниеге құмарлық пайда болу. Мынау қазіргі ойынға құмарлық, телефонға құмарлық, тағы сол сияқты түрлі құмарлықтарының барлығы да бұл ой кеселі дейді. Ойландырмайтын, ғылымға апармайтын жол деп анық көрсетеді. Одан кейінгі мәселе бұл адамның мінезі. Абай айтады, адам адамнан несімен артылады дегенде, ақыл, ғылым, ар, мінез деген дүниелерден ғана артылады. Қалғанынан оздымау демектің өзі ақымақтық деп көрсетеді. Ендеше мінез бұл адамның сауыты. Негізгі сауыт мінез болғанда, мынау алтыншы, мына талап туралы айтылған 44-ші қара сөзінде де айтады. Бұл жерде де, яғни мінез, мына кез келген нәрсені көргенде шайқалып қала берсе, бірдеңені естігенде осыған қозғалып, немесе бір мақтанышын үйренсе, бұның барлық адамның мінезінің дұрыс еместігі. Мінез бұл адамдың көркемдігі. Мұсылманның көркемдігі бұл мінезінен дейді. Яғни Әл-Фарабидан келе жатқан ілімде де мінездің негізгі мәселесі бұл этикалық мәселелер, бұл адамгершілік мәселелер мінез арқылы, мінезді қалыптастыру арқылы болатынын білдіреді. Яғни тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас жауы деген мына Әл-Фараби теориясын Абай қуаттай түседі. Ендіше мінез маңыз басты мәселе дейді. Мінез дегендегі ең алғаш қоятыны Абайдың ар. Ар мәселесі. Ар бұл адамның сауыты. Ұят кімде болса, иман сонда дейді. Яғни ұят әр нәрсені ұялғанда бетті ғана, жүзді ғана ұялтпау. Яғни кез келген нәрсеге адамның жаны күйзеліп ұяла білу. Бұл адамның жақсылықты жамандықты ажырата білуі, адамшылықтың негізгі ісіне бірінші бала қадам басқаннан бастап дұрыс жолға бағытталуын Абай жақсы көрсетеді. Ендіше ар бұл басты қағидат. Ар қазақтың өзі де армысың деп амандасады. Яғни ар адамның бүкіл болмысы, тұлғасы, бұл адамның артықшылығын көрсететін дүние деп береді. Енді Абайдың толық адам іліміндеріндегі ең негізгі қағидаттарды біз не арқылы оқытамыз дегенде, негізінен біз мына жан азығы болатын Абайдың ғылым таппай мақтанба өлеңіндегі жан азығы мен жан дертін көрсететін өлеңдерін мына
5-ші сыныптан бастап беріп, осын 31-ші қара сөзбенен және 32-ші қара сөзбенен толықтырып, бұны тереңдетіп, кеңейтіп арнасын. Әлде қайда бұны балалардың бойына сіңіретіндей, таным түсінігін тереңдете түсетіндей деңгейде беру керек сияқты. Бұл жерде мысалы, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қасық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, бес дұшпаның білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, бес асылыс көнсеңіз дейді. Суытып көңіл тисаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене балалықты қисаңыз, болмасаң да құсап басық, бір ғалымды көрсеңіз дейді. Яғни Абайдың осы жан азығы болатын бес нәрсесі еңбек, терең ой, қанағат, рақым, білім мәселелерін Абай тек бірнеше шығармасында ғана, өлеңдерінде ғана емес, қара сөздерінде де тереңдетіп, бұны түгел адамның зердесіне, дітіне жеткізетіндей деңгейде айтады. Яғни еңбек қыл дейді. 33-ші қара сөзде мынау қазақтың өнерлісі, мына еңбегін алдау қоспай еңбегін сатқан қазақтың өнерлісі бұл адамның әулиесі дейді. Яғни әулиелікке жету адамның еңбекті істей білуі, еңбекті жарата білуі, кәдеге жарата білуі және осыны ерінбей істей беру арқылы еңбегін молайту. Абай айтады, есектің артын жусаң да бұл тап дейді. Яғни еңбек етсең ерінбей тояды қарның тіленбей дейді. Яғни осының барлығында еңбек адамды белгілі бір дәрежеде көтеретін де, оны белгілі бір нәтижеге жеткізетін де еңбек екен терең пайымдайды, әрі осыны насихаттайды. Терең ой, терең ғылым кітапта дейді Абай, терең ойда. Ерінбей оқып көр. Бұл адам ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты емес, ақылмен ойлап жең. Терең ойға өзің жет. Сыртым танып, іс бітпес, сырын көрмей, телміріп, терең ойдың ізіне ермей дейді. Енше терең ойдың ізіне ере отырып, осы негізгі пайымды ала біл дегенді айтады. Ұқпасың үстірт қарап бұлғақтасаң, суретін көре алмасың, көп бақпасаң. Көлеңкесі түседі көкейіңе, әр сөзін бір ойланып салмақтасаң дейді. Яғни кез келген дүниеде сыни пайымға жету, білімді терең ойға берілу, оның астарын көру, ойлана білу, бұл бүгінгі менімше білім берудің функционалдық бағыты деп түсінем. Енші осы функционалдық бағыттың өзін, сыни пайымның өзін, Абай білім берудің негіздерін өзінің қара сөздерінде мынау толық адам іліміне салып кеткені көрінеді. Енші біз осыны дұрыстана білсек, менше толық адам ілімін дұрыс меңгереміз ау деймін. Одан кейін мынау жан дерті деген дүние бар. Жанның ауруы, дерті, кеселі, Абайдың ой кеселдері дегені сияқты, жанның да кеселдері бар. Жан кеселі, жанды тоздыратын дүние бұл өсек, өтірік, мақтаншақтық, еріншектік және жалқаулық. Немесе жаңағы мынау ысырап құлшылық, осы дүниелі бұл адамның жан дерті дейді. Абай толық адам ілімін екі жақталған. Яғни екі жақталған уақытта бұның негізгі биік нысанасы қандай болмақ керекті дегенді де айтқан, және бұның кері бағытын да айтқан. Қарама қарсы қоя отырып айтқан. Сабырсыз, арсық, еріншек, көрсе қызар, жалмауыз, осы үшін қазақ алты бақан алауыз деп келетін. Немесе сегіз аяқта алыстан сермеп, жүректен тербе шыбырлап бойға жайылған, қиядан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл деп келіп, мына Абай бүгінгі жастың, бүгінгі қазақтың қаншалықты жан дерті бар екен жақсы көрсетеді. Яғни мақтанды іздеу, бір нәрсеге жету үшін мынау айтса екен деу, осы дүниелерді айтады. Ал Абай талап тұрғысынан келгенде, Абай кез келген дүниеде мынау пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге, артық біліп кітап
тұрмыста ерінбей оқып көруге дейді. Ендіше мынау талаптың өзінің артында жаңадай білмекке деген құштарлық жату керек екендігін және мынау қайраттың өзінің, қайрат қылудың өзі қай бақытта екендігін көрсетеді. Сонда мына пайданы көрсең басырып, мақтан іздеп қайғалма, мініңді ұрлап жасырып майданға түспей бәйге алма дейденше, Абайдың бәйге жолы, яғни бір нәрсеге табысқа жету жолы, бұл шын күресте, бұл тартыста жүзеге асатындығын жақсы көрсеткен. Немесе мына талаптың өзінде әсіресе мақтанды көп айта отырып, Абай осы мақтан үшін қазақтың қаншама дүниесін кері кетіп жатқандығын айтады. Талап туралы айтылатын 44-ші сөзінде де көп күректі тазалау керек. Біреу мынау бай болды, мынау осындайға жетті деу үшін емес, кез келген нәрсе ғылымдан оқып біліп осыған жет дейді. Ал тән тазалық жөнінде де Абайдың айтып кететіні бар, яғни қуаттану, жанды қуаттандыру, яғни жанның жанға тәннің қонағы бола алуы үшін де дұрыс салауатты өмір салтын ұстану төңірегінде айтатыны бар. Ал енді Абай негізгі толық адам ілімдерін өлеңдерінде ғана емес, өлеңдерін айта келіп осыны толық түсінікті кейде жеткізу үшін қара сөздерді де бергенін біз айтып өттік. Қара сөздерде бергенде көбіне ақыл, мынау әуелде бір суық мұз, ақыл зерек, жылтқан тұла бойды ыстық жүрек, тұрлаулы, талаптылық, тоқтаулық, бұл қайраттан шығады білсек керек. Жеке-жеке біреу жартпайды, жолда жоқ жарместі жақсы демек, деп келіп айтатыны бар. Сонда ақыл бұл терең білімде, және мынау амал деген дүние бар. Адамның тауып айласын, мына адамның айласын табу арқылы да мына әділетті қорға деген дүниені айтады. Кейде Абайдың айтатыны бар, бастапқы екеу соңғысыз біте қалса, қазаққа алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көздің басырып, мақтан істеп қайғалма, мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма дейді. Ендіше мына бастапқы екеу деп отырғаны қайрат пен ақыл әділетсіз жүзеге аспайтын мынандай қоғамда осындай мәселелерді меніңше аса тапқырлықпен әрі осыны бір кемеңгерлікпен қозғағаны көрінеді. Абайдың толық адам ілімдерін беруде біздің басты ұстанатын дүниеміз бұл, яғни осы айтылған өлеңдерді жаттап қана қою емес, түсіну, яғни білу, түсіну. Білу, түсіну деңгейінен кейін ең үлкен биік деңгей нысана жатады, бұл тұтыну. Тұтыну үшін біз қалай бұны жүзеге асырамыз деген сұрақ туындайды. Яғни жүзеге асыру үшін бұл білім салаларында, білім негіздерінде бұл тармақталып жатуы керек, тұйықталу осы көрініп жатуы керек. Қазір білім, жаңадан білім стандарты жазылып жатыр. Тәрбие тұжырымдамасы жазылды. Әрине, біз бұрынғы тәрбие тұжырымдамасында тәрбиенің 8 бағытын ұстанып келдік. 8 бағыттың ішінде Абай айтқан адамгершілік болмыс мәселелері жоқ емес, бар, бірақ осыны жүйелеп берген уақытта біз Абайдың өзіміздің топырақтан шыққан негізгі кемеңгердің әлем адамзат Абайының негізгі қағидаттарына негіздемей, біз көбірек батысшылдыққа ұрынатын сыңайлымыз. Ашықтық, мүмкін толеранттылық тәрбиедегі, мүмкін коммуникативтік тәрбиедегі. Бұл қағидаттар маңызды болар, бірақ Абайдың айтып отырған адам болмысын қалыптастырудағы ең негізгі мәселелер адамның тәрбиесі, мінезін қалыптастыру. Абай білім жолына еңбекті еселеп беру балаға, осы еңбектің қаншалықты маңызды екенін баланың түсінуі, мына отбасы құндылықтарын түсіну, адамның қоршаған әлемі, ортаны түсіну, табиғатпенен үйлесімді өмір сүру мәселелерін түсіну, Абайдың осы толық адам ілімінде негізделіп жатқан осы қағидаттарды түсіну, бұны құндылықтар негізінде бере білу, осы тәрбие теориясының концепциясына айналдыру мәселелерінде біз менімше Абайдың толық адам ілімін толықтай ұстанып отырдық деуге келе бермейтін сияқты.
Әсіресе, қазір мынау жаңа білім стандарты құрылып жатыр. Мұнда білім стандартында Әл-Фараби негіздерін, Абайдың толық адам негіздерін көтеріп осы мәселелерді айтып жатқанды аса қуантады. Қуаттарлық мәселе. Енді осыны берудің, тәрбиелеудің қандай жолдарын береміз, қандай механизмдерін береміз дегенде осы екі бағытты байқауға болады. Бірінші, бұл Абайды тек қана әдебиеттану бағытында ғана оқитын әдебиет пәнінің аясындағы оқу мазмұны деп қараудан біз арылуымыз керек сияқты. Біз Абайды тек әдебиеттің үлесіндегі ғана бұл көркем шығарма деп қана түсінуді менімше осы түсінікті кішкене кеңейту керек. Әрине, кез келген білім оқудан қалыптасады. Яғни бұл әдебиет саласында оқытылсын, бұл математикалық мүмкін есеп шарттардың өзінде негізделіп жатсын, мүмкін физикалық құбылыстарда теңізделіп жатсын, мүмкін бұл дене шынықтыру пәндеріндегі негізді жан тән азығынан кейін қалыптасатын жан азығына қарай бағытталып тұрсын. Бірақ барлық салада бұл тәрбие бағытында Абайдың негізгі ілімдері жату керек. Яғни осы ілімдерден барып туындайтын білім мазмұны қалыптасу керек. Екінші мәселе, яғни тәрбиелік бағытта пәндердің мазмұнына кіргізу. Екінші бағыт бұл тәрбие бағыттарына беру. Сосын стандартта білім стандартына осы Абайдың толық адам ілімдерін, яғни мынау әр пәннің негізгі тұжырымдарында мақсат міндеттеріне көрсетіліп, осы көрініп, мына сан тараулы тармақты жолдың негізгі түйіндері бір жерге тоғысатындай тоғыстырып әкелу, баланы тұтас қалыптастыру, жан-жақты жетілген, жан әлемі көркем, мынау ихсан дейді. Яғни бұл тәрбиедегі эстетикалық тәрбиесі де қалыптасқан. Яғни IQ-ы сонымен қоса EQ-ы қалыптасқан толық жан-жақты жетілген. Мынау ертеңгі ұлттың болашағына жан ашитын, әділетті ақылы мойындап тұрып осыны мойындайтын, әділетсіздікке жолықса, сол әділетсіздік жолдан кетіп бара жатқан көштің басын бұрып алуға жарайтын ертеңгі, Абай сөзімен айтқанда. Дәл осындай бағытта біз ұрпақты тәрбиелей алсақ, қалыптастыра алсақ, бұны пәндердің мазмұнына да салу керек болады. Ендіше бұны тәрбие бағыттарына да беру керек болады. Ендіше біздің тәрбие тұжырымдамамыз толық ұлттық концепцияға, адамзаттың Абайы қалыптастырған толық адам іліміне негізделіп берсек, біз Абай жолынан айнымаймыз ау деймін. Біз Абай жолын онда әр қарай жалғастырушы ұрпақтарды тәрбиелейміз ау деген түйін жасағым келеді.